Жұмыс істейтін кедейлер, еліміздің миллиондаған тұрғыны жалақыдан жалақыға дейін өмір сүреді. Биылғы жылдың 3-ші 90-ның қорытындысы бойынша Қазақстанда жалдамалы қызметкерлер саны 6 миллион 700 мың болса, оның 2-де 3 миллионы жұмыс істейтін кедейлер екен. Мұндай ақпаратты бүгін үкімет басшысы Әлихан Смайыловқа сауал жолдаған депутат Ерлан Смайылов айтты. Депутат еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына кедергі келтіретін проблемаларды шешетін кез келді дейді. Соның бірі жұмыс деп, бірақ тапқаны тамағынан артылмайтын қазақстандықтардың жай-күйі. Смайловтың айтуынша, мұндай санаттағы адамдар әлеуметтік теңсіздікке ұшырап, жақсы өмір сүру құқығынан айырылып отыр. 2 миллион 300 мың қазақстандық жұмыс істейтін кедейлердің санатында мұндай ақпаратты мәжіліс депутаты Ерлан Смайылов айтты. Депутаттың дерегінше экономикалық талдау жүргізген мамандар елімізде жұмысы бар бола тұра кедейдің күнін кешіп жүргендердің үлесі 27,7%-дан 34,3% аралығында екенін анықтаған. Ал сарапшылар жұмыс істейтін кедейлер табына білім беру, денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы, мәдениет және өнер, тұрғын үй қызметтері сияқты салаларда жұмыс істейтіндерді жатқызған. Халық қалаулысы үкіметке елде жұмысы бар кедейлердің бар екенін мойындап, түбегейлі зерттеу жүргізу керек дейді. Реальность такова, что миллионы работающих казахстанцев. Шындығында миллиондаған қазақстандық жалақыдан жалақыға дейін өмір сүріп, бірді бірге әрең жалғап жүр. Бірақ мемлекеттік саясат әлі күнге кеңестік кезеңде қалып қойғандай, өйткені әлі күнге дейін азаматтың тұрақты жұмысы болса болды, ол отбасын асырауға жететін табыс табады деп саналады. Жұмыс істейтін кедейлер өз қаражатын едәуір бөлігін азық-түлікке жұмсауға мәжбүр. Олардың 44% мүлдем ақша жинамаған дейді депутат. Сондай-ақ олардың жартысында бір емес бірнеше несесі бар. Смайылов мұндай кедейлердің 40%-ын маусымдық киім сатып алуы қиынға соғатын қоғамның ең аз қамтылған топтарына жатқызуға болады деді. Одан бөлек мамандардың сөзінше, адамның өз өміріне толық қанағаттануына кіріс көз әсер етеді екен. Бізге тұрғындар артық зат алуға ақшаларының жетпейтінін айтты. Керек нәрсені алам, былай қалмайды. Бәрі қымбаттайды ғой. Сол өмір қымбаттаған соң жетпейді. Қажет нәрсемізді бөліп-бөліп аламыз. Былай қолма-қол алуға? Қолма-қол алуға жағдай келмейді ғой енді. Сол тамаққа, киімге. Соған жетіп жатыр. Артық жинай алмайсың. Ал депутат Ерлан Смайыловтың сөзінше жұмысы бар кедейлердің санын азайтуды ғана емес, сонымен қатар ауқымды орнықты орта тапты қалыптастыруға ұмтылу керек. Аршат Әділжанқызы, Дидар Елеу, Информбюро, Астана.